кендегінде сары құрлықта өте қауіпті мықты боксшылардың бірі болатыны еш күмәніміз жоқ. Боксшысы рингке шығып отыр. Сикандер өнер көрсеткен болатын, бұған дейін төрешілердің шешімен жеңіске жетті бұл боксшы. Жапон боксшысын ұтты, міне енді екінші үнді боксшысы. Ал бүгінші ер адал ұзақбай үшінші қазақстандық боксшы. Солақай қазақстандық боксшы қазір екінші нөмірлі болып айқасуға тырысуда. Көрейік бұндай мәнерден нәтиже болады ма. Әзірше қарсыласын джеб арқылы түрткілеп жүр. Ал Катари Диваш ортаға шыққа дейін қояды негізі, және көрдіңіздер ма қандай соққылар жасайтын. Бірден артқы қолдан шабуылды бастап отыр. Жиі қолданады мұндай соққыны. Мұхаммад Азизге қарсы жекпе жекте де жиі көргенбіз бұл соққыны. Міне тағы да қарымта соққы, сәл де болса тиді әрине. Диваштың шабуылы керемет. Міне тағы да сәл басым көрінеді, енді бұны мойындайық. Бір минуттан астам уақыт артта қалды. Айқын басымдылық болмаса да үнді боксшының соңғы уақытта дәл тиіп жатқан соққылардың саны ұлғайып кетті. Өте жақсы. Міне мынадай соққылар керек қазір әрине. Ұзақбай Ерадылға көбірек болса дейміз бұндай соққылар. Соққа алмасу бұл жерде. Апперкот қарсы ала алды Ұзақбай Ерадыл, бірақ бір орында көп тұрып қалады бәрі. Соңғы секундтар, қол жоғары ұстау керек. Қарсыласын өзіне қарай шабуылдауға үздік болған Катари Диваш деп есептейді екен. Үйге тұрсады, жекпе жекті бастауға рұқсатын беріп отыр. Бірден жақындай кетті Катари Диваш. Қолдарын жоғары ұстап сәл бүгіп еңкейіп барып жақын қашықтыққа кіреді екен. Ал бұндайға жол бермеу керек әрине Ұзақбай. Қашықтықтан айқасуға тырысады барынша. Де осындай қарымта шабуылдар қажет. Жоқ, Диваштың өзіне де қарымта шабуыл жасау мүмкіншілік беріп қойды соққы алмасу. Бірақ Диваштың соққылары салмақты болып көрінбеді. Міне тағы да, ой, тағы да дәл тиіп жатқан соққылардың саны өсіп кетті. Міне осындай шабуылдар қажет қазақстандық боксшыға. Ал бұндай мәнерде айқасудың кімге ыңғайлы екенін түсініп отырмыз. Қазір Катари Диваштың ырқына көніп отыр Ұзақбай. Ал бұндай мәнерде айқасу әрине. Міне тағы да, тағы да ауыр соққы. Былай жалғаса беретін болса қазір нокдаун болуы да ықтимал. Керемет, міне бірнеше ауыр соққы баспен де қақтығысып үлгерді. Бірақ Ұзақбайдың өзі де міне өте жақсы сол қолмен соққысын көздеген жеріне тигізе алды. Шабуылды жалғастыра беру керек. Керемет, міне қазір сәл ширақ қимылдай бастады Ерадыл Ұзақбай. Төрешінің рұқсатын күту керек әрине. Және орта жақын қашықтықтан аулақ болған дұрыс бұл жерде. Өте жақсы, міне кезекті соққы алмасу. Алға ұмтылды бірден Диваш. 9-10 десе келісуге болады деу керек, басқа амал жоқ. Қазір үшінші раундтың өзін ұтып тұрғанда да жеңіске жете алмайды ғой жалпы жекпе жекте. Сондықтан осы берілген 2 минутты мерзімнен бұрын аяқтау үшін қолдану керек. Катари Дивашты оған көне қоймас әрине. Физикалық дайындығы керемет екен. Өзбек боксшысына қарсы жекпе жекте де керемет бабында екенін көрсетті бұл былғары қолғап шебері. Міне тағы да
жақын қашықтыққа кіріп кетті бірден. Міне осындай мәнерді айқасса қолдан келіп жатыр жалпы Ұзақбайдың. Бірақ үнді боксшының ұрқына көніп қайта-қайта клинші айқаса бастайды бір қызығы. Бір минут. Я қазір рефери ескертуін берді. Катари бірнеше мәрте қарсыласын ұстап қалғанында болды. Енді екі раунд бойы отырып жатыр, түсініп отыр барлығында. Қазір үшінші раундта көп энергия кетірмей, тәуекелге бармай, жарақат алып қалмай аман есен шықса болды ғой. Жеңіске жету үшін барлығын алғашқы екі раундта жасап қойған. Сондықтан үшінші раундта жан салудың керегі жоқ. Жалғастыруға болады. Кезекті соққа қалмасын. Міне, Диваштың тағы бір ауыр соққысы. Соңғы секундтар, жекпе-жек аяқталды. Катари Диваш. Үшінші раундты төрт төреші.